Мүмкіндігі шектеулі азаматтар жайы қашанда мемлекет назарында, бүгінде олардың өмір сүру сапасын арттыру үшін түрлі жұмыстар атқарылып келеді. Келер жылы әлеуметтік қызметтер үшін арнайы портал енгізілетін болады. Жаңа жүйенің мүмкіндіктері де көп. Толығырақ әріптесім Дархан Мектепбай тарқатады. Облыста 27 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан бар. Оның 3800-ге жуығы бала. Әр жанның тағдыры жай-күйі әркелкі. Десе де мемлекет тарапынан берілер көмек ортақ әрі қолжетімді бола түсті. Келер жылы қолданысқа енгізілетін порталдың қызмет көрсету деңгейі жоғары дейді маман. Енді биылдан бастап бізде портал социальных услуг деген енгізіліп жатыр. Ол портал бойынша мүгедектер өздері таңдай алады. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап жеке 16 құралдардың 24 түрі көрсетіледі. Оларға жаңағы тонометр, термометр сияқтылар, подгузники. Негізгі мүгедектер өздері таңдайды. Өздері таңдайды порталға кіріп. Жаңа жүйе электрондық цифрлық қолтаңбаны міндеттейді. Биыл 1 қазаннан бастап 3 қызмет онлайн көрсетілді. Мүгедектер санаторийді өздері таңдап жеке көмекшіні белгіледі. Ымдау маманының көмегін пайдаланады. Техникалық оңалту құралдарын алуға да мүмкіндік бар. Қазір бізде облыс бойынша 4000-нан астам қажеттілік бар. ТСР-ға 16 жабдықтардың техникалық 16 жабдықтардың түрлерін қажет ететін 4000-нан астам мүгедек бар. Солардың барлығы қазір электрондық цифрлық қолтаңба алып отыр. И күнбе-күн осылармен біздің Ақтөбе қаласындағы жұмыспен қамту бөлімі, аудандағы жұмыспен қамту бөлімдері осы бағытта жұмыс жасап жатыр. Жаңа жүйенің ерекшелігіне тоқталған мамандар әлеуметтік қызмет көрсетудің мерзімі өзгеретінін айтады. 8 айдан 1-2 аптаға дейін қысқаратын болды. Порталды енгізудегі негізгі мақсат мүгедектерге әлеуметтік қызметтерді өз бетінше таңдауға мүмкіндік беру. Қызмет түрі де бұрынғыдай шектеулі емес. Бұл неге үшін істелінген? Адам өзі таңдай алады. Енді, например, госзакуп бойынша, біздер облыс бойынша санаторлық-курорттық сауықтыру, допустим, Шымкент жеңсе, или Ақжайық деген жеңсе, а ода бүкіл поставщиктер тұрады. Бүкіл поставщиктер тұрады, содан өздерін несіне қарай, қайыққа барғысы келеді, ақшаға қарай солай, бірақ сол жерде гарантированный кепілдендірілген сома тұрады. Приспособление для надевания колгот дейді, я? Колготкеларды киюге көмектесетін жаптық. Ол порталда 11385 тұр. Мұнтыр, гарантирін, кепілдендірілген. А порталда неше түрлі сомалар тұрады ол. А біздің сома 11385 мыңнан аспау керек. Одан асса, онда мүгедек өзі төлейді. Қорыта айтсақ, мемлекеттің мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған қамқорлығы жалғаса береді. Алдағы 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап, біз айтқан портал арқылы мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін әлеуметтік қызметтің 55 түрі көрсетілетін болады. Дархан Мектепбай, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.